Жаңаорған ауданында сайлаушылардың саны 45 мыңнан асып жығылады. Дәл қазір әріптесім Шыңғыс Нұрбай студиямен тікелей байланысты. Шыңғыс, өңіріміздің оңтүстігіндегі сайлау барысын баяндасаң, эфирдесің. Қайырлы күн студия. Жаңақорған ауданы бойынша 42 сайлау учаскесі азаннан бері барлық заңдылықтарға сай жұмыс істеуде. Соның ішінде 4 жабық учаске бар. Олар аудандық аурухана, Хорасан бір кеніші, ЦКС ЮУ жауапкершілігі шектеулі серіктестігі және Шалқия Цинк ЛТД акционерлік қоғамы. Комиссия мүшелері өздеріне жүктелген міндетті мүлтіксіз орындап жатқанын байқаушылардан сұрап білдік. Енді сайлау учаскесіне келіп дауыс беру бермеуі әрбір сайлаушының азаматтық ұстанымы. Ал денсаулығына байланысты үйде отырған немесе мүмкіндігі шектеулі адамдар арасында дауыс беруге өтініш білдіргендерге арнайы топ қызмет көрсетуде. Сондай қауырт жұмыс арасында жедел жәрдем қызметкерлері де дауыс бергенін байқадық. Жалпы тұрғындардың бір сөзбен айтқанда белсенділігі өте жоғары. Үздіксіз келіп өз таңдауларын жасап жатыр. Бұл олардың ел ертеңіне бейжай қарамайтындығын аңғартуда. Студия, мендегі ақпарат осы. Рахмет. Тікелей байланыста болған әріптесім Шыңғыс Нұрбай болатын.